Сәлем, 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 достар, сіздермен бірге Нарик.kz, достар, Майнкрафттағы 100 күн выживания. Бүгін, достар, бұл біздің екінші күніміз, достар. Бірінші бөлімде деген түн батып қалды. Ойнай алмадық. Енді, достар, бүгін біз ол ошибкаларды қайталамаймыз. Өйткені бізде кроватымыз бар десек те болады. Кровать істейміз. Кешегі қателіктерді қайталамаймыз, достар. Ал ендеше кеттік. Мына жерде стейк пісіп тұр екен. Ағаш қойып жіберейін. Мына жерде мынау да пісіп қапты. Бізге ағаш жинау керек. Міне березада істеу керек бізге. И міне кровать. Міне бәтеңке, достар. Қарда жығылып түспейміз, әйтпесе деген қай деген өте тайғақ. Құлап түсу әбден мүмкін. Не істейміз тағы? Сундук алайық. Стегіміз пісіп қапты. Достар, біз бұл заттарымыздың барлығын жинап тұрып басқа жаққа көшеміз. Болды. Етін алдық. Осы да піссін жақсы, достар. Мен оған дейін күте тұрамын. Оған дейін еттерді жеп тұрайыншы. Мен, достар, ана жаққа, саванна жаққа баратын шығармын, или мына жаққа барайын ба? Ана жаққа бара берейінші, ана жақта таулар бар екен. Нормальный шығар сол жақ. Болды, кеттік. Тез тез жүгіріп жүгіріп барайық. Ойбай, крипер. Кетейік, жынды. Достар, болмады. Екінші күнім сәтсіз болды, достар. Жар жібер ана крипер ақымақ тупой. Жынды келіп келіп өз менің қасыма жарылған несі? Қуал осы крипер деген. Кратсмада крипер жынды ғой. Жар жіберген несі мені? Бақ еткізе салды ғой. Енді жаңағы заттарым қойды, достар. Бір күн жинадым ау сол заттардың барлығын. Кетейік. Жоғал, тупой. Кетей, тупой сені. Жынды. Қуады екенсің ғой. Тупой крипер. Бір жағынан жақсы болды, қараңыздар, жер жинап берді маған. Барлық затым орнында екен, достар, қараңыздар. Ешқайда жоғалмапты. Менде не бар еді өзі? Міне мында мечім бар. Тағы не бар еді? Ей, жақсы, достар, болады. Осыған да шүкір. Барлық затын жарып жібермеген айтың, әйтпесе екен. Жаман болар еді. Болды, кеттік. Енді, достар, кратсманда криперге жақындамаймыз мүлдем. Қасымызға есі қашамыз, или басқа нәрсе етеміз. 32 мынаумен жүрейік. Таудың басына шығып көрейік, достар. Тауда не бар екен? Тауда қандай қызықтар бар дегендей. Қараңыздар, су бар екен мұнда. Мұнда не бар? Бір текстуралар, достар, қараңыздар. Мер жаратқандағы. О, ана жақта малдар жүр, достар. Бізге мал керек. Айбай, жаман түстім ғой. Бізге енді, достар, банана киюіміз де мүмкін мына малдардың арқасында. Ей, тоқтап тұршы, өтініш, достар. Кешіресің, өтініш. Бірақ сендердің маған шерстарың мен еттерің керек. Мен түсінесіңдер, достар. Мына жаққа барайық, мында не бар екен? Ауыл ма, или басқа нәрсе тауып қалсақ жақсы болар еді. Бұл бізде әлі екінші күн, достар. Екінші күн аяқталған жоқ, соның үшін көп қызықтарды бастан кешіруіміз мүмкін. Кеттік мына жаққа, мына жаққа барайық. Мында не бар? Ағашты жинап кетеміз. Бір жағынан лес бар екен, мына қараңыздар. Ана жақта грибовый лес па или басқа нәрсе ба? Міне достар, біздерге мобтар өте керек. Өйткені олардың еті мен кожасы барлық Майнкрафтерлер солай істейді. Өйткені оларға да ет керек, кожа керек дегендей достар. Мына жақта не бар? Ағаш жинаймыз. Бізге тездетіп ағаштар керек. Міне, мына ағашты да алып жіберейік, кейін болды. Мына ағашты да аламыз. Міне. Мына жақтағы да ағаштарды да, басқа ағаш керек емес бізге. Біз мына жаққа жүре берейік. Мына қараңыз, ана жерде қойлар жүр. Бұларға тиіспей ақ қояйық, жақсы. Өз жөнімен жүре берсінші. Біз дейтін қайда барамыз? Мына жаққа бара берейік. Бәлкі бірдеме де бар шығар. Березовый лес па? Иә, сондай лес екен, мына қараңыздар. Тек береза. О, тағы да малдар. Кешіресің. Кешіресің, өтініш. Мына жаққа барайық. Ойбай. Ойбай. Ух, сәл қалды ғой дейтін. Мына жаққа барайық. Факелдерімізді и кирка, жақсы. Кете берейік. Мына жақта, ойбай, достар, қараңыздар, железо тұр. Керемет болды ғой. Маған тездетіп мынандай кирка керек. Тез-тез железо, достар. Бүгін екінші күнім сәтті болды. Жаңағы крипердің жарылғанын айтпағанда, достар. Мен железо тауып алдым. Керемет болды бүгінгі екінші күннің соңы. Мында не бар? Ана кім бар? Жоқ, ол жаққа шықпай қояйық, бармай қояйық, достар. Тағы да бір мобтар болуы мүмкін, жарып жіберіп, портатып жіберіп дегенде ана крипердей. Соның үшін бізге олар керек. Достар, кеттік. Міне, мына ана жақ жақсы тимей ақ қояйық, достар, өзім өзі жүрген екен. Барлық мобтарға тие бермейік. Болмайды, болмас. О, достар, қараңыздар, пустыня. Мұнда, достар, храмды кездестіруге де болады, достар. Бұл жерде храм болады. Пирамида ғой, негізінде. Қайда барамыз екен? Тағы да түн. Достар, біз дейтін тездетіп кроватымызды орнатуымыз керек. Тездетіп, достар. Айбай, түн болып жатыр. Мобтар пайда болады қазір, достар. Осы ретте мен үстіге шығайын тез. Көтерілейін төбеге. Әйтпесе деген, достар, ана мобтар келсе деген жарып жібереді ана. Әсіресе крипер деген моб. Бүйтіп, достар, кішкене ғана етіп бір жататын етіп істеп алайық өзімізге. Болды. Болды, достар. Енді бізге арқайын. Мына қараңыздар, достар, әдемі қараңыздар, мындайына жарып, кесіп өтіп, мына жағы пустыня, ал мына жағы орман. Мына жақта пустыня екен. Мына қараңыздар, кішкене ғана орман. Мына жағы, мына жақ пустыня, пустынялы тау. Түн болып жатыр. Болды, тойдық. Енді түннің батуын күтеміз. Қараңыздар, әдемі көрініс. Жылап жіберсек. Қараңыздар, әдемі күнді қараңыздар. Қараңыздар, күнде 4 меш бұл. Міне 4 бұрыш, мынандайына бір 4 бұрыш, мынандайына бір 4 бір бұрыш, мынандайына бір бұрыш, мынандайына бір бұрыш. Түн болды. Ұйықтайық. Достар, сәттілік. О, достар, міне достар, бүгін бізде 3-ші күн, достар. Біз енді 3-ші қайдан құрып едім? Мына жерден екен. Мынаны бұзып тастайық, достар. Енді мынаны да бұзып, жаймен төменге түсейік, достар. Достар, сау болыңыздар, достар. Егер видео сізге ұнаған болса, каналға тіркеліп